өзінің жаңағы сөзін айтып, жаңа TikTok-тан шықпаған ғой. Содан екеуінің арасына жанжал туған, әйелге ол ұнамаған, ол жаңағы күйеуін өлтірген көрінді. Ол қандай сондайға дейін барып жатыр мысалы. Соны үкімет жаңағы тек отырғандардың бәрі бұны қолға алу керек қой. Заңмен шешілмейді ғой бұл нәрсе. Бұмен әр адаммен жаңағы мінез құлқын реттейтін жаңағы бөлімдер ашылып, әркіммен жаңағы жұмыс жасау керек бұл үлкен мәселе. Сіздер қандай қосасыздар осы жерде? Қандай өзгеріске енгізу? Тәрбие отбасында болу керек қой, әуелі әркім отбасында дұрыс тәрбие берсе, ол не өкінішке орай ондай қазір жоқ қой, енді қазір қоғам тәрбиелеп жатыр енді. Болашақ балаларды қоғам тәрбиелеп жатыр. Олар жаңа әлеуметтік желіге қарайды. Жаңағыдай сахнада жүрген адамдардан үлгі алады. Жақында жаңа сенің айтқаныңа қосып кетейін, мына осы 3-4 күн бұрын көрдім, бір жаңа ер адамдардың неге косметологқа барып, жаңа беттерін әрлеп, жаңағы сондай жайыр көрсетті, сонда бір жігіт айтады, мақтанып тұр, мен айына 300-400 мың кремге бетіме жаңа әрлеу, әдемі халыққа әдемі болып сахнаға да жүргеннен кейін мен әдемі көрінуім керек дейді, сол үшін мен 300-400 мың айына жіберемін дейді, сол тек қана бетіме әдемілеу үшін дейді. Сол мысалға ер адамның әңгімесі ма? Жараспайтын нәрсе ғой мысалға. Сондықтан сол бізде жаңа еліктеушілік көп та, сол сахнадағы жүрген жаңа әлеуметтік желіде көп көрінетін соларға еліктейді, жастар да соған қарайды. Олардың тәрбие беріп жатқан ештеңесі жоқ, олар бір теріс жолға уағыздайды жас балаларды. Баяғыда жаңа қыздеке дейтін болатын, қыздеке дейтін ол кезде олар бір екі адамды ғана білетінбіз, біз мектепте бір болды, екі жыныспен туған бала. Бір уақыт қыз болып жүреді басында бантик тағып, бір уақыт еркек бала болып, еркек баланың киімін киіп мектепте жүргенде. Соған артынан ол жаңағы ота жасатып, еркек бала болып қалды солай ота жасатқан. Ол енді туа біткен жаңағы кемшілік қой, ауру қой ол, екі жынысы бар. Ол кезде қыздеке дейтін оларды, ондай бір-екі ғана болатын. А қазір адамдар бір ерекшеленгісі келеді да, жаңа өзін бір көрсеткісі келе ма, сондай қыздар ұл болып, ұлдар қыз болып, сондай бір ауру ғой бол енді, қасірет. Бидің өзін қарап тұрсаңыздар мысалы, қазір бидің өзі сахнаға шыққанда билейді ғой, мысалы былай қарап тұрсаңыздар, қарасаңа ұлдар билеген кезде бір түрлі майысқан белдері бәрі қыз сияқты да, ал енді ана қыздар жаңа шалбары киіп жаңағы хит сияқты билеген кезде ұлдар сияқты болып тұрады. Мына әсіресе қытайдың елінде өте еркектер көп жаңағыдай нелер билейтін жағылы да, майысқанда анау майысынып, енді оның бәрін енді көрмейтесің ғой. Айтайын деген, бұрын ондай болған жоқ қой мысалға, бізде мысалға біз мектеп кезінде ондай көрмейтінбіз, қыз құсап кейін ол ерсі көрініп, ол қоғам қабылдамайтын ондай адамдарды мысалға. Ал қазір бір ерекшеленіп тұрса, соған маған жаңағы назар аударса деген сондай оймен өзім солай істейтін сияқты адамдар еліктеп. Бұрын айтушы еді ғой, жындысың ба деп. Жынды деген сөзді көп жиі қолданушы еді, қазіргі қолданады. Сонда адамда жын көбейген сайын қара қуат қой ол жын. Сонда сондай неге барады? Енді біз оны қозғармыз кейін сабақтарда. Киім жаңа әйелдердің бұзылуымен, мындай еркек киіммен біз оны одан сайын ушықтырып жібердік та, содан жаңа кемтар балдар содан шығып жатыр қазір енді. Киім кимегендіктен, мына әйелдік өзіне тән мінезден айырылғандықтан, енді жаңағы күнкөрістің қамымен енді әйел еркек құсап кетті ғой, енді машинаға отырды, мысалға рульге отырды, соның бәрі мына туып жатқан балаларға әсерін тигізіп жатыр. Солай деп ойлаймын енді. Енді ол соны жаңағы айтып отырсыз ғой, қандай не істеу керек ол үшін енді болашақта. Ол айтады ғой, балық басынан шірейді деп, ол ана жоғары жақта қозғалу керек та, осы жаңағы тақырыптар ондай жоқ қой қазір. Қалай қозғалтамыз, халықта осын зен атыр? Ол үшін отбасы түзелу керек, отбасында әжелер түзелу керек. Әже ғой жаңа жақсы тәрбие. Әжелер жақсы тәрбие. Әжесі бар үйдің баласы, айтады ғой, ата әже көрген бала тәрбиелі болады деп.
солай өзімен ана үлкен ағаның баласын әке шешеммен тәрбие алғанда қалған балдар ағаларым өздері тәрбиелеген. Жаңа үлкен біз тәрбиелеген бала ол басқаша. Ата әже көрген бала басқаша да, ана әке шешесінен тұрған бала басқаша. Сондықтан әжегелерге де көп байланысты. Әже айтып отырса, ертегін айтып отырса, өзінің сөзімен, оқыған намазымен, бүкіл іс-қимылымен, әңгімесімен, мақал мәтелін айтып отырса, ол бала біреуін тыңдаса да, біреу құлағында қалады баланың. Yeah. Сондықтан әр отбасынан басталу керек бұл. Сосын жаңағыдай қоғамдар болса, осындай ата жолы мысалы басқа да қоғам жаңа өнер мектебі деген сияқты, әжелер мектебі деген әр жерде болып отыр ғой, ата жолынан басқа да кейде көріп қалып отырсың, осы жаңа қол өнерге үйретіп отырады. Сондай мектептер жаңағы спорт болса қазақи жаңағы нақыштағы жаңа садақ ату деген сияқты, атқа тұру деген сияқты сондайларды дамыту керек та, біздің Қазақстан болғаннан кейін Қазақстанда сондай қазаққа тән қазақша тәрбиелейтін сондай орындар ашылу керек. Ол бұрында ана мектепте болды ғой УПК деген. Бәрімізде болды УПК деген. Рахат әр бейсенбі сайын жаңа УПК қыздарды мысалы жаңағыдай бізге тігін үйретін еді, болмаса асты жаңа үйрететін еді да, бір сабақтың орнына УПК болатын. УПК дегенді не түсі ашып айтшы? УПК деген енді айтып отырмын ғой, жаңағы еңбек сабағы сияқты ғой. Мысалы бір мысалы бізде бейсенбі күні болатын, біз сабақ бармаймыз, бірақ бір 12-1-ге дейін біз жаңағы тігу тігетінбіз кәдімгідей. Сосын жаңағы крючок бар ғой, сөйтіп бүйтіп жаңағы нені үйрететін бізге. А ұлдарға ұлдарға олар кәдімгідей ана еңбек сабағында ана ағаштарды бүйтіп істеп жаңағыдай орындық аяғын істеп сондай үйрететін еді да, үйшік құсқа істейтін иә сондай істеп нететінбіз. Ал енді қазір міне оны алып тастады ғой, қазір білімді тығып тастады да, білім үстіне білімді одан сайын оны ана балалардың былай қарап тұрсаңыздар керек жоқ кейде болады ғой, мысалы мен қараймын балалардың қарасам керек жоқ нәрселерді тығып жібереді, білімді көбейтіп тастағанда оны одан сайын ол ана өздері тәрбиелей алмай жатыр, а тәрбие жоқ та жаңағы білімді қуалап нетіп тастаған, үйіп тастаған. Енді былай қарап тұрсаң мен ал айтады неге дін сабақтарын өткізбейсіңдер дейді, кейбіреулер айтады дін сабағын неге өткізбейсіңдер, дін туралы неге айтпайсыңдер. Мен айтамын ол дін қазір бізге дін балаларға мысалы дін емес, қазір балаларға ұлттық тәрбие ретін осындай қайттан бір бейсенбі күні ма бір өзі үкімет белгілеп бір осындай сабақ қайттан осыны ашса балалар үйрене бастайды да, кішкене ашыла бастайды, қыздардың қолдары бірдемеге жыбырлай бастайды. Оның барлығы осы міне үкіметтің біздің қарамай тұрғаны осы ғой. Олар жаңағы білім бола берсе болды, оқи берсе болды балалар. Қазір енді мына ұлттық мектептерде болып жатыр ғой, әжелер деп шығарып жатыр ғой. Енді кеше қарап тұрсаңыздар балаларды лагерь дейді 15,000 теңге дейді. Сосын 15,000 оның ішіне не кіреді дедік, ал 15,000 ішіне десек ұлттық жаңағы әр кигіз үй салады дейді. Сосын соның ішінде жаңағы қазақтың әжелері осы біздің қазір әр мектепте қазір енді әжелер бар ғой қазір шығарып жатқан, солар үйретеді дейді жаңағы қол өнері болсын не болсын дейді да. Сонда мен айттым соны 15,000 теңге төлемей сол бір қайта лагерьде емес қайта осы сабақтың бейнелеп сабақтың ішіне кіргізсе бір ұлттықтың заттары туралы айтылатындай қол өнері болса жаңағы әжелер келіп соны қайта сабақ берсе міне сонда ана ұрпақтарға алдындағы ұрпақтарға да қолдың несін қолдарды да қазір мына қыз балаларында да қолдары ұлдары сияқты ғой, ана ұрып қалса көп балалар жылап қояды, өйткені ол қыздардың қолдары қатайып кеткен, ешқандай саусақ бір қимылдамағаннан кейін. Оның барлығы деп айтпаймын, мысалы біреулер домбыраға береді, бар ғой енді қол өнермен айналысып жатқандар бар, бірақ енді қазір ал даму деген ашқан тағы да бар енді ашылып жатыр, көп нелер ашылып жатыр, бірақ бәрі ақша. Мынау біздің биліктің нелері бәрі ақша құнып кеткен ғой, тек ақша түсе берсе болды, ақша ала берсе болды. Ал мына ұрпаққа ол не жаңағындай тегін көп бала аналар бар, мысалы қаншама бір үйде бәленбай бала бар ғой, мысалы олардың бірін мысалы 35,000-40,000 теңге төлелмейді ғой, мысалы бергісі келеді, аспазшы да бар үйрететін, бәрі бар екен, бірақ бәрі ақша болып кеткен ғой, құнып кеткен. Мына құдайды сызып тастағанда құдай жоқ, тек білім бере берсе ұрпақтан ары қарай тыға берсе болды, басқа ешнәрсе жоқ, оларға үкіметке керегі сол болып тұр.
Ал өздері бірақ айтады, қазақтың рухын көтеруіміз керек, қазақтың тағы бірдемелерін көтеруіміз керек деп. Мы керемет болып теледидарларда, жаңағы жиналыстарда әжелерді ұлттық несін көрсетіп, бәрін үйтіп атырмыз, бүйтіп атырмыз дейді. Ал насы былай қарап тұрсаңыз, ол шынымен де жай бер жағы ғана. Сырт бейнесі ғана. Сөзбен айту. Сөзбен ғана, иә. Мен айтам соны, кеше болды жиналыста, мен айттым. Неге сол лагердің ішіне сол тегін ал істемейсіздер? Соның ішіне ұлттық кіргізіп тұрған екенсіздер, жаңа әжелер үйретеді деп жатыр екенсіздер, балаларға жаңа асық ойнауды үйретеді деп жатсыздар деп, неге сол біздің балаларымызға тегін болмайды екен дедім. Жоқ, ол жерде аспашылар оған төлейміз, анаған тағы бірдеңе төлейміз дейді. Төлесін, үкімет төлесін. Неге біз ата-аналар әрі неге 15 мың теңгеден біз соны есептей береміз, 100 мектеп бар дейді. 100 мектепке жаңағы біздің мектеп қана, осы қазір мен балаларым оқытқан мектеп қана 15 мыңнан дейді. Қалған жерде 20-25 мың дейді. Ал есептей беріңіз, 100 мектептен 20 мың теңгеден болған өзі 15 мың теңге, 1 миллион артпа, 1 миллионға сондай шығады енді ақша былай, иә? Ал соны әр кезде аспашыларға өзінің айлықтары жайып бір 100 қанша 200 мың дейікші жайып айлықтар. 200 мың төлесе қалғандары сонда өзінің қалталарына қалып тұр ма? Балаларға сонда әжелерге ақша төлей ма? Үйреткіш, одан біз барайық. Біз барайық та үйреткен жақсы ма тегін? Бізге берсін бір мектепті УПК сияқты жаңа аш үкімет бізді. Осыны бізді зерттемейді ғой кімдер, үкіметтер. Осы ата жолы деген жаңа YouTube-та шығады. Оны көріп отқан жоқ емес, көріп отыр. Бірақ бізді жолатпайды. Жаман жағын теріп, жақсы жағын жасырып. Иә, тек бізді жаман жағын ете берсе, ал шынымен біздің мына қазір сіздер әжелеріміз аяқ, мына үлкен кісілер нағыз мектептен қарағанда олар ана әжені әже деп түрлі де қарғым келмейді кейде бар ғой. Бір еріндері қып-қызыл ойып алады да, мынандай каблук киіп алады. Ана нелер кейде жан таласы бірдеме қимылдап неткен кезде ана орамалдар былайға есейіп қойдады, былайға есейіп қойдады. Ана көрім тұр да енді жаңа ғана киіп балалардың алдында сәндік көрсеткен. Енді өзімізде жүрдік қой, бірақ енді дегенмен енді қазір біз енді қаптастық қой. Енді біз осы ұрпаққа сол жаңағыдай үлгі беретінде деп біз енді көрсете берейік. Енді ұрпақты қалай тоқтатамыз деп тұрмыз ғой енді. Сол ұрпақты тоқтату үшін сондай осындай біздің әжелі жаңағыдай бір қалыпты үйде де осылай жүреміз. Иә, мысалы өздеріміз аталар жолдың бүкіл апаларымыз осылай жүреді. Сондай нақты көрсететін ұрпаққа үлгі беретіндей бір мектеп бізге берсе, бір сағат болса да жетер еді мысалы. Үкімет ондайға жол ұстайды ғой. Міне, енді бәрі де өзіміз қолымызда ғой. Жаңа өте жақсы айттыңыздар, ұсыныс тағы да бар ма айтарларыңыз, қосарларыңыз? Енді қазір енді ұрпақтың мәселесі ғой, біздің қазір ойлап отқанымыз. Ұрпақты қалай түзейміз деп енді қазір жаңағы назгүл айтып кетті ғой, мектепте жаңағы балалардың қандай екенін. Бізде жаңағы мектеппен айтады ғой, көпір орнату керек та. Ата аналар мен жаңағы мектеппен жаңағы ата жолы жаңағы бір көпір орнату керек. Өйткені мәселе кәдімгі ушығып жатыр ғой, қазір балалар азып жатыр. Мысалы қазір қарасаңыз, балалар қазір мектепке бәрі дайын, жаңағы мектепті жуатын жаңағы не еден жуатын жаңағы жинайтын адам бар. Бұрынғы кезде біз совет үкіметінің кезде өз орнымызды жуып жаңағы парталардың бәрін түсіріп жинап кететінбіз. Жеті сайын жаңағы генеральный уборка деймін, соны жасап тұратын болмыз. Балабақшаның өзіне сондай болды. Иә, иә. Сосын жаздың күні жаңағы 2-7 ма еңбек лагеріне баратынбыз, тегін жұмыс істейміз. Ол жерде кәдімгі бір алаң береді, сол жерге келіп жаңағы нелерді отырғызамыз, көкөністерді, жеміс жидектерді болып, соны өзіміз суаратын тұғымыз. Көрдің ба, соны қазір балалар еңбектің жаңағы ата анасын жаңағы асырап өткен еңбектің бағасын білмейді, жаңағы қайдан келіп жатыр. Оны бала өсіп білмеген бала ол қандай ертең өсіп еркін азамат болып өседі, елге пайдасын тигізетін. Сондықтан әр нәрсенің қадірін білу керек, жаңа бала кезінен тәрбиелеу керек жаңа балаларды. Сосын жаңағы мектепте жаңағы уборщица дей ма, жаңағы техничкалар деген нені алып тастау керек. Ол қажет емес, балалар өзі істеу керек жаңағы. Сыныптарында полдарын, иә, жаңағы едендерін өздері жуу керек. Үкіметке де пайдасы тиеді. Иә, үкіметке де пайда, балалар әр тәрбиеленеді жаңағы. Егер жаңағы бұзық балалар болса, оны жаңағы бір ұйым ашып жаңағы тәрбиелейтін, соған салып жаңағы ата-анамен бірге жұмыс жасау керек. Бұл жерде көп тетіктер ада жаңағы, егер тәрбие жұмысын жаңағы жүргізетін. Сондықтан
бұны біз өзіміз қолға алайық енді келешекте соны не өзіміздің жаңағы күн тақырыбына белгілеп қою керек. Бұл бар ғой, дұрыс иә. Мысалы бірінші ол Фейсбукта болды бұл сұрақтар. Мхм. Қозғалған. Осылай мектепте не қазір балалар еңбек етпейді. Балалар қазір еңбек етпегеннен кейін ана мектептің ішін қалай жүру, қалай тазалық ұстау дегенді көбісі білмейді дейді. Неге ана бірден шоколад жесе де бүйтіп лақтыра салады. Әкім жүреді да, қолына бүйте салып, қолға лақтыра салады да. Енді ол кезде мысалы айтады, бірінші класта оқыған, бірінші сыныпта оқыған бала ол қалай пол жуады дейді. Ол қалай жуады, ол мүмкін емес дейді. Енді біреулер ата-аналардың айтып, мен де жаздым мысалы. Мен айтам, біз өзіміз оқығанда бірінші сыныптан үшінші сыныпқа дейін біз нетпейтінбіз. Жаңағы пол жумайтынбыз. Жаңағындай нелерді парталарымызды көтеріп беретінбіз, құр дайындап беретінбіз. Еден жуушылар келіп өздері жуып кететін. Ал ары қарай 6-шы сыныптан бастап кәдімгідей сондай жаңағыдай дайындап шелеміз кезек кәдімгідей бірінші қаттар, бүгін бірінші қаттар ма, бүгін екі не сендер жуасыңдар деп кезек қойып қоятын апайларымыз бізге. Ал енді ол біздің аналарымыз жұмыс қалады дейді. Біреулер айтады. Енді ол бәрі балалар жуатын болса, енді сонда қалай өзінің отбасыларын асырап жатқандар, күйеулері жоқтар бар мысалы дейді. Олар не істейді дейді. Ал енді осыған жауап беріңіз. Жоқ, меніңше ол жұмыс қалады деген ол сылтау. Жұмыс әрқашанда адам еңбек етемін деген ол жұмыс табылады. Әркім мысалы үйінің айналасын бір ағаш ексе де, бір тышқақ лақ өсірсе де, оның өзі жұмыс қой. Оның бәрі жаңағы сылтау. Кезінде мысалы менің шешемді айтайын, 10 бала тәрбиелеп өсірді ғой, бірақ менің шешеміз жұмыс істеген жоқ. Ол жаңағы өзінің папамыздың, әкеміздің табысын қанағат тұтқан, үйде мысалы мал ұстаған, соның бәрін ұқсатқан, бізді қарсы алып, мысалы жұмыс істеген жоқ. Ол жаңағы бір күн айтқан ғой әкемізге, маған жұмыс тауып берші, мен шығайын, мен қашанғы үйде отыра беремін деп. Сосын барып жарайды деп папамыз енді ол кезде жаңағы дүкендерді басқарып сөйтіп жүрген ғой, бір дүкеннен жаңағы сатушының орнын берген ғой, осы жерде жұмыс істеді. Содан мамам жаңағы шешеміз 2-3 күн барғанда жаңағы жұмысын тастап қайтып үйге келген, қой мен жұмысым болмас, үйде береке болмайды деп көрдіңіз бе? Сондықтан ол әйел адам ол нетпеу керек. Үйдің жаңағы берекесін ұстап тұрған әйел ол қайта отбасына жаңағы жанды өсіруші дейді ғой, жаңағы жанның жылулығын сақтап өзінің жаңағы бала шағасына қызметін жасап үйінің ұйтқысы болу керек. А қазіргі әйелдің бәрі көшеге шығып кетті. Жаңа айтып отырсың ғой, кішкентай балалар не деп пол жуа алмайды. Әрине ол кішкентай балаларға жаңағы еден жуушы ол алу керек. Жоғары енді естияр 13-12 жастағы балалар енді бір шаруа істеу біледі, олар кәдімгідей жұмысқа баулу керек. Жоқ, сол алпыстаған ғой балалар. Кезінде біз мына жерде мына қызыл поезд тағып алып, дежурный деген кезекші деген тағып алып сөйтіп жүретінбіз. Қазір енді мына жерде жақсы сұрақ қойдым. Енді ол анау жұмыс істеп класстар жуған бастауыш кластың босап қалады ғой жұмыссыз. Енді бұл жерде біз мәселе қол өнерін көтеріп жатырмыз ғой. Егер ізденген кісі ол жұмыссыз қалмайды. Қазір мысалы адал ас деп жатырмыз. Асханалар, үйдің ішінде де асханалар ашып жатыр ғой кішігірім. Бұнда енді әр ана өзінің бір тапқырлығымен үйретем деген мысалы ата жолдықтар бар. Біз ақсыз үйретіп жатырмыз ғой. Бірақ та бір талап бізде киіммен келу. Сондықтан бұл жерде халық та айта жатар өздерінің ойларын. Бұл жерде енді кім жаңа өте жақсы айтып кетті, әйел үйде отырса сол табылған әкелген ақшаның бір несі болады да, берекесі болады. Сосын мынау балалар кезінде неге біздің аналарымыз үйде отырды, сұраныс аз болды да. Қазір менің балам жаңағыдай мықты телефон алса, сенің балаңа сен айтасың, ананың міне қай жер артық менің баламнан деп сен дала. Сол бір сондай бір бәсеке болып кетті да. Осының бәрі мынау адам киініп өзін тәрбиелегеннен кейін оның бәрі жай қалады. Ол керек жоқ. Ол бала да санасына келеді, ә мама маған осы да жарайды деген сияқты. Бұл деген керемет емес пе? Енді біз әрине ол арман ғой біздікі. Сондықтан айтарыңыз болса тағы айтып қалыңыз. Олар ғой, былай қарап тұрсаңыз ол бәрі шынымен, мына марғұлдай айтқан ол бәрі отбасыға байланысты.
Мысалы, мен мақтанбай қой, бірақ қазір бұрында, мысалы, енді қанша мен де жұмыс істесем де, не қылсам да, жетіспеушілік болса да, мейлі қандай не болса да, балалар жағында требовать ететін. Мама мен мектепте, қазір бала қарап тұрсаң, сотка керек емес балаларға бермейін десем де, мына үкімет бәрін сотка енгізіп қойған ғой. Мектепте жаңа не дейді ана күнделік кезет деген бәрін енгізіп қойған. Бірде болса бүкіл нені дағана бәрін күнделік кезеттен біліп отыруымыз керек. Тағы бірде болса тағы күнделік біз жаңа осы неге телефонға үнілеміз деп отырамыз ғой. Балалардың өзі жеке чаттар бар мұғалімдермен. Олар да мұғалімдер де бәрі не болса да жаңағыдай бірді дәптерге болмаса жаңа күнделігімізге артына ана бір мына соңғы парақ бар ғой мына күнделікті соңғы парақ мынандай болмай ма жазып береді апайына бірдемесе жаңағы балаларына дегенде үйге неге мамаларына бәрін ескертіп бірдеме қазір болды ғой мына күнделік жоқ қой қазір бәрі үйіліп қалды бүкіл телефон үшінде мысалы телефон болмады ма бала кеше нетіп қалады экзаменді біле алмай қалады тестінді бжб тжб деген міне осының барлық үкіметте бар ғой бұны қозғайтын болсақ бар ғой көп нәрселерді қозғауымыз керек өйткені балалардың қазір милары шыдамайды бжб тжб мынандай бала алсам мынандай оны жаңағы телефонмен кіру керек ол жаңа тжб бжбларын әй үшінші класста қайда тжб бжб үшінші класста тжб бжб деген мүлдем болмау керек бала әлі оған жететіндей болған жоқ тжб дегенге мысалы сосын сондықтан да мына телефон бәрін құртып жатқан бір жаңағы телефонда осы үкімет біздің барлықтарымыз құртып жатқан үкімет өйткені неге біздің ұрпақтарымыз сол еліктеп жатқан мына олар шетелдіктерге еліктеп жатыр да шетелдіктерді қандай не бірден тауып қалған болды соларға бірден осы уақытқа шейін еліктемеген нәрсе енді осы біз дамимыз біз күшті боламыз біз шетелдерде сияқты керемет боламыз деп барлық шетелден әкеліп тыңдап жатыр қазір қарап тұрсаңыз асхананың өзінде японскийлар сияқты орындықтарды қойып қойған ана асханада енді былай бұрында отыра береді дедік былай ұзын темір не сияқты қылып қазір ондай емес кәдімгідей бір не сегіз орындық қылып былай япондықтардың жаңағы жапондықтар нелер сондай сегіз бала отырады ол ана орындықты бүйтіп артқа шегілмейді ол ана бір неге төрт бір парта екі партаны қосып қойған ғой енді ана артына бүйтіп орындықты нете алмайсың соған қыс құлайын аяқтарын темірге соғады әйтеуір балалар жаңағыдары қиналады да бірінші сыныптарды былай қарап тұрсаң сондықтан да бұл жерде үкіметтің көбісі мән беру керек біздің қашан салт дәстүріміз отбасымызда жаңа айтайын деп жатқан негізінде қазір мен балаларым осы қалай жолға түскеннен кейін иә мысалы мейлі қандай қиындықтан өтсек те мейлі қандай не қылсақ та мен балаларыма түсіндіріп айтсам балаларым таласпайды мен өзі кішкентай кезінен балаларды үйреткенмін баршылық болды ғой құдайға шүкір пекарня жүргіздім мен де асып тұрған бізде де құдайға шүкір баршылық болды жоқ емес тек сол қонған бағанды ұсталсаң ұсталмасаң ұшырып аласың дегені ғой дейді ғой енді сол уақытында ұстай алмағаным да өзім айыбым енді егер атақ жолын жақ нақсы неткенімізде мүмкін басқаша болатын ба еді енді содан кейін мен мысалы балаларды үйреттім жаңағыдай дүкенге барсақ та кейбір балалар тұрып алады ғой ойбайлап жылап бақырып ана аяққа алып алса теуіп бүйтіп алып берсең де алып бер дегендей иә мен балаларды бір рет сөзбен алып бермеймін соған үйреттім ба балаларым әзірге шейін де сол мысалы жоқ болса да сынып қалса бұйырса алармыз бұйырып қалса құдай бұйырса аламыз бұйырмаса тағы көре жатармыз әлі уақыт бар ғой деп сондай сонда үйретеміз соны балаларым үйренді солай қазір міне отбасыда баланы ырбаңдатпай біреу жалғыз баланы дейді да ойбай ырбаңдатып тастайды былай қарап тұрсаңыздар баланы үйрету керек кішкентай болмайды бүйтіп болмайды сөйтіп болмайды деп жаңағыдай үйрету керек та және де мына біздің үкіметіміз жаңағы басшыларымыз сол кісілерге де осы ескерту қазір осы қайтадан мына білімді мектеп бұрынғы өзіміздің мына күнделігіміз қалай болды қазақ парағында солай қайтып орнату керек сосын мына үшінші бұрында қалай үшінші классқа дейін жаңағы тжб бәрін алып тастау керек ол балалар милары көтермейді оны әр нәрсені қаншама оның психологиясын кейде өзіміз де шығара алмай қаламыз кейде анау әдебиетті қарап тұрсаңыздар анау тақпақты қарайсыз ғой шына керек енді шешен деген сөзді көріп қаласың ғой ол көрсетті ғой анықтан анық шығып жатыр ғой фейсбуктадан бәрін көрсетеді сонда ол қандай ала оны тақырыптың өлеңдерді көрдіңіздер ма қаншама нелер өзгеріп кетіп жатыр сол үшін енді ең бастысы бізді жаңағындай балаларды бәріне өзімізге де байланысты баланы тәрбиелеу отбасына жақсы шығып жақсы тәрбиелеп және де мына үкіметтерде кішкене бізге де көмек беріп мынандай ата жолын болсын әжелеріміз болсын біздің көп білім УПК ны қосса дейін болмаса қайтадан сол кезде барып біз ұрпақ дұрысталады әйтпесе бұлар бәсекелесе жаңағы иә шетелдік ери беретін болса алатын нәрсеміз көп деп онда
біз дамымақ түгіл әлі де сол, солардың шетелдіктердің елеме кетеді. Енді сіздерді көрген шығасы, шетелде балабақшада сабақ оқытпайды, жаңағыдай тамақ пісіру, жан жақты көрсетті, Японияда ма, Қытайда ма. Енді сондай жақсыларын алуға болады. Ал біз көбінесе өзімізде тұс бәрәсені алады, біреу ақша ғой бәрі. Енгізетті, сосын бәрі сол дұрыс екен деп соны қопаштап кетеді. Жақсы айтарларыңыз бар ма? Жаңағы мектеп мәселесі болынша оқулықтарды ретке келтіру керек та. Қазіргі сондай сыбыс естіп жатырмын да, жаңағы білім жүйесінде мектептегі оқулықтарды балаларға ауыр жаңағы тасып жүруге кітаптарды соны алып тастаймыз деп жатыр. Оның орнына жаңағы планшет бар, ноутбук сияқты сондайды енгіземіз, солай нетеміз деп жатыр. Оны да керек емес, ол бізге керек емес. Қайта бала жаңағы арқалап жаңағы соны оқудың қадірін түсіну керек, жаңағы кітапты арқалап адам кітап оқып, кітап иә кітап ашып оқу арқылы адамның санасы да ашылады ғой, миы да жұмыс, ақылы да. Білмеймін енді бұны, енді біз егер нетіп жатса соны алдын алу керек сияқты осы мәселені. Жақсы, бұл енді тақырып әлі ашық болады, айтарымыз көп. Бұл жерде енді әртүрлі тақырып басталғанда гендерлік ауру белгілері деп бастадық. Бірде біреу не тиктокта салыпты, ауырғың келсе жаныңа шүр деп. Енді құрметті халайық, бүгін мына тыңдағандардан өздеріңізге алғыларын келетінді алыңыздар. Егер де шынында ауырып осы өмірден өткілеріңіз келсе, онда жалаңаш жүріңізді деп қатты айтуға да болады. Өйткені қазіргі уақытта өзі адамның мынау күннің көзде қатты мынау сәулесі түсіп жатыр ғой, содан адам баласы мынау бойын қорғай алмайды. Ауру, неше түрлі аурулар қозып жатыр. Қазір не көп рак ауру көп, оба ауру, иә, не көп жұқпалы аурулар көп, не көп мынау адамда естен тану да бар, алжу да бар. Мынаның бәрі, осының бәрі жазылған ата жолында бізде кітабымыз бар, ғылым мектебіміз бар. Мына жерде мынау ата жолы өрлеу несінен бірінен оқып кетін керек. Зейнет киім 21-ші зікір өлеңі. Ындынсыз дене, зейнетсіз киім, болғанмен кебін, кебене кимей, бекімес сенім. Ойымен шолақ, өтірікпен жамап, жыртылған өріс жаныңа қуат, сауыты болмас. Сөзбенен орам жуылмай судан, отының жанған, жын болып тұрған, талайдың бұл киесі, күйіп боп тұрған, жарымай киім, асынбай тыйым, келеді қайдан нұрыңмен сыйың. Бетіңнің жүзін, төрт түлік жының, қорғамай басты, ақталмас өзің. Ажырамай болмай, сор болған тұзың, кебінсіз қалған, қыр асқан жыннан, бой қылып алған, көңілді бұзып, мұраттың жолдан, адасты сонан, қадірін құдай жоғалтып жаннан, күнә жүк мініп, тәнің бар азған. Міне, біздің тәніміз соншалық азған, біз бұнау киініп жүріп, осыны қазір зерттеп жүріп, қаншама аурудан тәуір болдық деуге болады. Енді мен өзімді айтсам, шына, мен қалдым кешкен тазарып атырмын. Соншама, енді осы жасқа дейін 65-ті, 60 жасқа дейін қаншама арамасы шестік қой. Сондықтан ізденісте болайық. Әлі де біз бір осы сабақтың бір жалғасы болады деп ойлаймын. Бұл жерде сахнада мәдениет қой енді. Үкіметте, мектепте, ауруханаларда бәрі осы біздің мынау бүгінгі сабаққа қатысы бар деп ойлаймын. Аман сау болай, келесі кездескенше. Айтарымыз көп болсын, тыңдарлы. Сұрақтарыңыз болса қоя беріңіздер. Сұраққа жауап беріп, біз де ізденістеміз, әлі бәрін білемін деп айта алмаймыз. Қош сау болыңыздар.